Өнер саласында да осылай ел жұрттан тамақ, не тамаққа ақша сұрап қаңғып жүрген адамдар бар. Өткенде талай танымал әннің авторы ақын жігіттің базар жағалап бейшара күй кешкені көпті уайымдатты. Алайда сахнадағы асығы алшысынан түсіп тұрған әншілердің өзі есірткіге елтіп, өз болашағына балта шауып жатқанда арақ ішкен ақынға таң қалмайтын болдық. Нұрай Құрақбай қыздарыңыз тағдыр тәлкегіне түсіп, тума талантын тәрк етіп жүрген жұлдыздарды түгендемекші. Эфирде хайпқа бермаңыз айдары. Aşı sudan ırttap, kemenime bak, kemenime bet. Әндерімен талайын баурап, тума таланттар көп өнерін босқа жүрген шығындап. Қорылжысың ғой, братан. Апта басында танымал хит әндердің авторы ақын Арман Қайназаровты Алматы көшелерінің бірінде аянышты күйінде табылған. Кім бар ғой ана? Қыдырәлі Болман, Қарақат бар ғой. Иә. Лұқпан Жолдас бәріне ән шығарып бердім бір-бірін. Бұдан бөлек Абай Бегей, Айдар Тұрғанбек сынды танымал әншілермен жұмыс істеген ақын жігіттің сөзі де өзі де қандай еді. Талантымен талайын тамсандырған жас жігіт тағдырдың тәлкегіне ұшырап, ащы судың соңынан кетемін деп өмірінің күл талқанын шығарған. Қолымыздан келгенше көмегімізді істедік, істегіміз келеді әлде де, бірақ сол енді кішкене осы ішімдікке қатты беріліп кеткендіктен кейбір кезде сол достарына кетіп қалады. Алайда ақын жігіттің мұндай халде жүргенін көріп өнердегі ағалары бұған көз жұма қарай алмады. Арманға продюсер боламыз деп көшеде жатқан жерінен алып кетті. Қазіргі өзінің жазып қойған дәптерге 35 дей өлеңі бар екен, шықпаған әлі. Өте жақсы жігіт, ақ көңіл екен, енді мен өзім байқағаным. Қолымда не тұрса соны бере салатын азамат екен. Бір күнде табыла қалған продюсер Арманды жақын арада жұлдыз қыламын деп бекініп отыр. Бірақ бұндай оймен жүргендер қанша еді? Осыдан 6 жыл бұрын желіні жарған Жлоумын ағамыз есіңізде шығар. Адам ұқпайтын тілмен ән шырқап, әп-сәте жастардың жүрегін жаулаған MC Сайлаубек те кезінде жарқ етіп шығып, жоқ болып қалып еді. Біз рэпер жігіттің продюсерін тауып алдық. Араласпай жұмыс істемей кеткенімізге 3 жылдың жүзі болды дейді. Білмеймін енді, қазір оқысымен байланысқанымда қазіргі өнерге ешқандай да қатысым жоқ. Өнерді толығымен қойдым, денсаулығыма қараймын деп айтқан болатын. Тікелей эфирде былапыт сөздерді қарша боратып, кейін темір тордың ар жағынан шыққан Мұрат Әбділда да аз уақытта өз тыңдарманын тапқан еді. Дегенмен қазір әнші ішімдікке әуестігін қойып, тура жолға түстім деп кінәсін мойындап отыр. Ал өнердегі әріптестері жігіттердің бұлайша сынуын әншілердің сезімтал болуымен байланыстырып жатыр. Ән шығару деген ол да бір алладан берген сый ғой, өнер ғой, ол үлкен өнер. Мысалға неге кез келгеніміз ән шығарып кетпейміз? Мысалға өнер адамдарында кішкене сезімталдық қасиет деген өте жоғары болады да. Енді арман да алдағы уақытта шығармашылыққа қайта бет бұрып, көпті өнермен қуанса екен дейміз. Ақын жігіттің өзі бұл үшін тынбай еңбек етемін деп уәде беріп отыр. Жарым барда өлмеймін, биіктерге өрлеймін. Нұрай Құрақбай, Айна. Сенбеймін.